Ал Индонезияның шығыс бөлігінде паром апатқа ұшырап, үш адам қаза тапты. Тағы ондаған тұрғын үсті-түсі жоғалып отыр. Оларды іздестіру жұмысы жүріп жатыр. Жолаушылар паромы Алас бұғазының қиылысында суға батып кеткен. Полицияның мәлімдеуінше 36 жолаушы құтқарылған. Кейбір ақпарат көздері кемеде 160 адам болуы мүмкін дейді. Айта кетейік, су қатынасы Индонезияда ең кең таралған. Мұндағы мұхит теңіздерде жүзіп жүретін кеме қайықтарда есеп болмайды. Ең өкініштісі, қауіпсіздік шаралары ескерілмей, жолаушылар суға кетіп қаза табады. 2009 жылы Сулавеси аралының маңында кісіге толы паром апатқа ұшырап, 300-ден астам адам қаза тапты.